Қыркүйек айының 18-21 күндер аралығында Қазақстанда әлемдік университеттердің жаһандық саммиті өтті. Әлемдік маңызы бар ауқымды іс-шараны Алматыдағы еліміздің жетекші білім ордасы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті өткізді. Халықаралық шараға Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев, Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев, QS Worldwide халықаралық комитетінің төрағасы Джеймс Стюарт Паундер, QS халықаралық комитетінің вице-президенті Бен Саутер, IRAC обсерватори бас директоры Ян Садлак, САН бас ассамблеясының төрағасы Ин Чулькин бастаған мәртебелі меймандар қатысты. Жаһандық саммиттің ашылуы және негізгі пленарлық отырыс 19 қыркүйек күні Қазақ ұлттық университетінің ғылыми кітапханасында өтті. Салтанатты ашылу рәсімін бастаған Бердібек Сапарбаев үкімет басшысы Асқар Маминнің құттықтау сөзін жолдап, онда бүгінде елімізде білім жүйесін, ғылымның бәсекеге қабілеттілігін арттыру бойынша талаптар жүзеге асып жатқандығы, университеттерге академиялық дербестік берілгендігі айтылды. Үш күндік әлемдік университеттер саммиті үш тілде Қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жүргізілді. Құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті қонақтар, форумға қатысушылар, Алматы қаласына қош келдіңіздер. Біз үшін бұл үлкен құрмет. QS Worldwide халықаралық білім беру форумы Орталық Азия аумағында алғаш рет біздің әсем қаламызда өтіп жатқаны символдық мәнге ие. Себебі дәл осы жерде еліміздің жоғары мектебі қалыптасып, бүгінде табысты дамып келеді. Әрбір мемлекеттің болашағы дамуы бірден бір оның білімді азаматтарына байланысты. Біз ойлаймыз, бүгінгі сіздердің жиындарыңыз, бас қосуларыңыз, бірігіп айтылатын ұсыныстар, жаңалықтар, ол осы Қазақстанның білімінің дамуына үлкен өзінің әсерін тигізеді деп, біз ойлаймыз. Құрметті ханымдар мен мырзалар, қонақжай Қазақ елінде өткізіліп отырған жаһандық QS Worldwide саммитіне қош келдіңіздер. Жібек жолы университеттері альянсы бас ассамблеясының отырысында халықаралық жоғарғы оқу орындарының Қазақ ұлттық университетінде бас қосуы кездейсоқтық емес. Өйткені біз QS World University Rankings рейтингінде әлемнің ең үздік университеттері арасында 207-ші орынды бағындырдық. Бұл көрсеткіш біздің университетіміз үшін ғана емес, Қазақстан үшін де үлкен жетістік. Жаһандық саммит сынды шараларды өткізудегі басты мақсаттың бірі отандық жоғары білімнің бәсекеге қабілеттілігін және білім беру қызметтерінің экспорттық әлеуетін арттыруға бағытталды. Университеттердің жаһандық саммит аясында Әл-Фараби атындағы қазұу ректоры Ғалымқайыр Мұтановтың бастамасымен жоғарғы деңгейдегі бірқатар маңызды іс-шаралар өткізілді. QS Worldwide адами мұра және жоғарғы технологиялар үйлесімі негізінде жетілу тақырыбындағы әлемдік конференция мен көрмесі, Жібек жолы университеттері альянсы бас ассамблеясының отырысы, воркшоп әлеуметтік жауапкершілігі бар университеттердің дүниежүзілік желісі, G-Global бастамасын қолдаудағы 2030 тұрақты даму мақсаттарын іске асырудағы жастардың рөлі жаһандық конгресі. Салтанатты шараның бір бөлігі ретінде қазу студенттерінің қатысуымен мерекелік думанды кеш ұйымдастырылды. Секциялық жұмыстар мен форумдарда университеттер арасындағы шетелдік студенттердің білім алуына мүмкіндіктер және оларды сол оқу орнына тарту жолдары кеңінен талқыланды. Бір ғана университет базасында
қатысушылардың беделді құрамымен бір мезгілде бірнеше ірі халықаралық іс-шары әлемдік тәжірибеде алғаш рет өткізілді. Халықаралық саммитке академиялық ортаның 800-ден астам көшбасшы өкілдері, университеттердің ректорлары, 50-ден астам елдің ғалымдары мен сарапшылары қатысты. Олар Біріккен ұлттар ұйымдары, ЮНЕСКО және басқа да халықаралық ұйымдардың өкілдері, Microsoft, BBC, Elsevier, Springer Nature, Yodak, Axon сияқты әлемге әйгілі компаниялар. US World University Rankings халықаралық рейтингінің топ 800-ге кіретін университеттерінің басшылары, Сан, Юсерен, Айрек, Обсерватори ұйымдары мен университеттерін саралау бойынша халықаралық қауымдастықтың мүшелері. ЕНАИ инженерлік білім беру саласындағы аккредиттеу бойынша Европалық желінің сарапшылары. Well, I think that these events... QS Worldwide жаһандық саммитінің ресми отырысынан бөлек делегаттардың өзара пікір алмасуы да маңызды. Бұл әлемдік университеттер мен ұлттардың барлығына ортақ мәселелерді бірлесіп талқылауы арқылы шешуге көмектеседі. Әлемге белгілі ұйымдар жетістікке жетудің бір баспалдағы университеттер деп санайды. Сондықтан да олар үшін бұл шараға қатысу маңызды. Менің бұл университетке алғаш рет келуім. Жаһандық саммитті қабылдаушы университет ретінде бірінші күннен-ақ қазу ұйымдастырушылары өздерін өте жоғары деңгейде екендігін көрсетті. Қазақстаннан алған алғашқы әсерім керемет. QS Worldwide ұйымдастырушылар комитеті соңғы 7 жыл ішінде қазудың әлемдік рейтингтерге жасаған феноменалды секірісі мен жаһандық ғылыми білім беру кеңістігіндегі артып келе жатқан рөлін, сонымен бірге қазақстандық білім ордасы тарапынан халықаралық көлемде жүзеге асып жатқан бастамалардың маңызын атап өтті. QS World University Rankings халықаралық рейтингінде қазу Орталық Азия университеттерінен бірінші болып, әлемнің ең үздік университеттері арасында 207-ші орынды бағындырды. Әлемдік ауқымдағы мұндай іс-шараларды өткізу елдің жоғарғы білімінің серпінді дамуына, осы маңызды салаға инвестициялар тартуға, отандық білім берудің экспорттық әлеуетін арттыруға, Қазақстанның танылуына және оны Орталық Азия білім беру хабына айналдыруға ықпал етеді. Большое спасибо Казну имени Аль-Фараби за халықаралық ауқымды саммитті өткізуге атсалысқан Аль-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне зор алғысымды білдіремін. Қазақстанға 2009 жылдан бері жыл сайын келем. Мұнда халықаралық деңгейдегі мүмкіндігі жоғары университеттердің бар екеніне көз жеткіздім. Сондықтан QS компаниясының аймақтық директоры ретінде әлемдік белгілі қауымдастық өкілдерін Қазақстанға алып келу мақсатым болды. Бір жылдан астам уақыт бойы осы шараға дайындалдық. Соның арқасында біз олар күткен нәтижелерден де асып түстік. Халықаралық шараның соңғы күні Қазақстан ректорлары кеңесінің отырысы өткізіліп, әлеуметтік жауапкершілік, жастардың жұмысқа орналасуы, жоғарғы оқу орындарының рейтингісінде түрлі тақырыптар көтерілді. Бағдарламада өте мазмұнды пленарлық отырыстар, панельдік пікірталастар, іскерлік кездесулер мен жетекші жоғарғы оқу орындарының жетістіктерінің көрмесі өткізіліп, ынтымақтастық туралы меморандумдарға қол қойылды. Қазақстанда бас қосқан әлемдік университеттердің жаһандық саммиті өте жоғарғы деңгейде ұйымдастырылды. Оған келген меймандардың сан түрлі жылы лебіздері куә болады. Участие в данном форуме. Алматыда университеттердің жаһандық саммитінің өтуі қазақстандық ғылым әлемі өкілдерімен жақынырақ танысуға мүмкіндік берді. Біз жас ұрпағымыздың игілігі үшін өмір сүруіміз керек. Олардың бойындағы адами қасиеттерді дамытуымыз керек. Кешегі мерекелік кеште студент жастардың қабілеті мен өнеріне тәнті болдық. Бұл біздің жастардың заманауи әрі жасампаз екендігінің дәлелі. Бұл менің Алматыға алғаш қадам басуым. Мұнда келіп тұрып, Медеу мен Көктөбені, Шымбұлақты көрмей кету мүмкін емес. Сонымен 3 күнге созылған халықаралық жиын да көзді ашып жұмғанша өте шықты. Әлемдік деңгейдегі мұндай кең ауқымдағы жиынды ұйымдастырып, өткізуге университеттің барлық құрылымдары мен факультеттері жұмылдырылды. Арнайы киіз үй тігіліп, келген меймандарға ұлттық дастарханнан дәмді ас ұсынылды. Сонымен қатар, қазудың жас ғалымдарының қолынан шыққан электромобильдер арқылы келген меймандар жасыл желекке малынған кампус аумағын тамашалауға мүмкіндік алып, қимай қоштасты.